Республика күні қарсаңында Мақтарал ауданында Ашық аспан астындағы тұңғыш рет Мырзакент садақ ату кешені ашылды. Мұнда балалар мен ересектер ұлттық спорт түрімен еркін айналыса алады. Демеушілер есебінен ашылған нысанмен әріптесім танысып қайтқан болатын. Құшатасы Қажымхан Мұңайтпасов атындағы орталық стадионның аумағында орналасқан нысан дәстүрді дәріптеп рухты оятуға өзіндік оң ықпалын беретіні сөзсіз. Игіске жеке кәсіпкер Жанболат Жақсылығұлы демеушілік көрсеткен. Қаражат 2 миллионнан астам қаражат жұмсалды. Мына өздеріңіз көріп отқандай, мына шартақ, мына қалқан, мына қорғандардың бәрін осыны өзіміз істедік. Мақсат, ашылу мақсаты бұл сол өзіміздің ауданның тұрғындары, мына балдар осы ұлттық спортпен айналыссын, мына садақты қайтадан жаңғыртып, облыстық, республикалық жарыстарға қатысып, сол мақсатта салынды. Спортты дамыту үшін әлі қолдан келгенше әлі жұмыстар жасаймыз деп ойлаймын. Айта кетейік, садақ ату мергендік спортының бір түрі. 1900 жылдан бастап жазғы олимпиада ойындарының тізіміне кірген. Шыдамдылық, жүйке мықтылығы, өткір көз және қуатты қол, осының барлығы садақпен атқанда жеңіске жету үшін қажет. Бүгінгі күні осы спорт түрімен әлемнің 140 елінде спортшылар айналысады. Осылай деген мамандар спорт алаңына келушілердің қатары артып келе жатқандығын жеткізді. Қазіргі таңда демеушілердің есебінен садақ ату кешені ашылды. Садақ кешенін ашу себебі ауданды дамыту. Және де мұнда кеп қатысам деушілер ниет білдіріп отқандар бар. Қазір таңда ол кісілермен ережесін таныстыру барысында жүріп жатыр. Аудан тұрғындары арасында барлығы жастары, мектеп оқушылары кеп қатысуға болады. Елімізде садақ тарту спорты 1967 жылдан бастап дами бастаған. 2021 жылдан бері бұл дәстүрлі спорт түрі болып белгіленді. Мақсат Тоқсанбай, Райымбек Әмзе, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.